Бәріне сәлем. Мен осы бүгін ғана кішкентай ханзада кітабын тағы да оқып бітірдім. Мен сол туралы айтамын. Кішкентай ханзада кітабы сол өзі бір бөлмедей ғана кішкентай планетада тұратын кішкентай ханзада да туралы кітап. Оның планетасы үйде кішкентай болғандықтан ода күннің батуын орындық жылжытып көруге болады. Оның өзінің 3 жанартауы бар, тамақ пісіретін, және бір раушан гүлі бар. Ол өзінің раушан гүлін жақсы көреді, бірақ раушан гүлі екеуінің отношениесі андай токсичный, түсініксіз, чуть-чуть қиындау. Қиын болып, ойланып болып, кішкентай ханзада өз планетасына кетіп, басқа жаққа қыдырып кетеді, аралап. Ол жүріп, басқа планеталарға барып, түрлі адамдарды көреді. Мысалға, планетасында өз жалғыз хан бар, патша бар. Жұлдыздарды санайтын бизнесмен бар. Арақ ішкеніне ұялғаннан тағы да ішетін алқаш бар. Немесе кішкентай ханзадаға ең ұнағаны адал жұмысшы, бірақ оның жұмысының өміріндегі маңызы соншалықты, планетасында басқа адамға мүлде орын жоқ. Сосын ол кішкентай ханзада жерге барады, жерден басқа дос табады өзіне. Сондай. Бұл негізі Антуан де Сент-Экзюперидің ертегі мысалы. Оны кішкентайда, үлкенде оқығанда өзінің алатын заттары бар. Ертегі тәрізді болғанымен, қазірдің өзінде мен дәл түсіне алмаған көп зат бар екен, мен сезіп тұрмын. Күшті ойлар айтылған әртүрлі заттарға, адамдар арасында қарым-қатынас, өз-өзін жалғыз сезіну туралы, адамның психологиясы. Тағы да мынандай сөз бар. Адамдар өз бақшасында 5000 роза гүлін өсіреді дейді. Бірақ соның ішінен өзіне керегін таппайды. Оған керегі негізі 5000 роза емес, тек бір раушан гүл мен құдықтағы су дейді. Осылай. Бұл маған өте қатты ұнады. Осы кішкентай ханзаданы мен 3-ші рет оқып жатырмын. Бұл жолы ағылшын тілінде. Оқуға оңай болған соң ағылшын тілінде оқыдым. Басында күшті болды, жақсы болды. Давай, гудбай.